بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه، وبعد. بغن سيدر من برغي إمام النووي رحمه الله قرخ حديث سيرات جناغنا جازلغان شيخمز شيخ عبد المحسن العباد حفظه الله جازلغان سندر من أخود جالغا سيرات مولامس كيل توختغان جيرمز الحديث التاسع توغزنش حديث بلاتن إمام نووي رحمه الله سيزن بستبيتادا عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. عبد الرحمن بن صخر اسم دا صحابي يعني باشا مزبلتن أبو هريرة رضي الله تعالى عنه ونن شن يسمه عبد الرحمن بن صخر إكن أبو هريرة رضي الله تعالى عنه باشا مزبي لغلا صحابي ول پیغمبر صلى الله عليه وسلم نن قاسن دا أر دايم جرب حديث التومين أر ونا أدم درغا جيتكزو من تانلغان أيغلا أردخت قرمت أصل جاند صحابي بارك الله فيكم. Бұл сахаби радиаллаху тааля анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан ең көп хадис риуаят еткен сахаби. Абу Хурайра радиаллаху тааля анху пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи ва саллям 5000-нан астам хадис риуаят етеді бізге. Баракаллаху фикум. Бұны ғұламалар хафизул умма, осы үмбеттің хадис жаттаушысы, хадис сақтаушысы деп атаған. Баракаллаху фикум. Сондай құрметті лақап берген. Баракаллаху фикум. Бұл Абу Хурайраның радиаллаху тааля анху есімінде ғұламалардың арасында көптеген пікірталас бар. Кейбіреулер басқаша есімді айтса, біреулер Абдурахман ибн Сахр деген есімді дұрыс деп көрген. Яғни олямаул ансаб деді, яғни тек ғұламалары, яғни текті зерттейтін адамның шыққан тегін насабын, яғни оның жаңағыдай жеті атасын деген сияқты зерттейтін ғұламалардың айтуы бойынша оның есімі Абдурахман ибн Сахр радиаллаху тааля анху. Абу Хурайра радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан мына хадисті естідім дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: мә нахайтукум анху фаштанибу, мен сендерді бір нәрседен қайтаратын болсам, бір нәрседен сақтандыратын болсам, бір нәрсені тастауға бұйыратын болсам, онда сендер оны толығымен түбегейлі тастаңдар дейді. Уама амартукум бихи фату минху мастатутум, ал егер сендерге бір нәрсені бұйыратын болсам, онда сендер оны шамаларың келгенше орындаңдар дейді. Файнама ахлака ман кана қабликум касрату суалихим ихтилафухум аля анбиахим, расында сендердің алдарыңдағы қауымдарды құрдымға кетірген, оларды жойып жіберген нәрсе олардың орынсыз көп сұрақ сұраулары және пайғамбарларына қарсы келе берулері дейді. Баракаллаху фикум. Бұл Бухари мен Муслимде жеткен хадис. Шейхіміз Шейх Абдулмахсин Раббат хафизаһулла, бұл кісі пайғамбарымыздың мешітінде Медина қаласында сабақ беретін үлкен мухаддис ғұлама, жасы 90-ға таяп қалған, бүкіл әлем мойындаған мухаддис ғалым. Алла субханаһу ва тааля бұл кісінің жасын жақсылықта, тақуалықта ұзартсын деп тілейміз. Баракаллаху фикум. Сол кісі өзінің сөзін бастап айтады: иттафақа шейхану аля ихроджи хазал хадис, екі шейх яғни Бухари мен Муслим осы хадисті риуаят етуде келіскен дейді. Ва хуа бихазал лафзи инда муслимин фи китабил фадаил, осы ләбіз хадисте айтылып тұрған ләбіз бұл Бухаридің емес, Муслимнің ләбізі, дәлме дәл айтылған ләбізі дейді. Ол Фадаил кітабында келтірілген, өзінің Муслим сахих Муслим жинағында Фадаил бабында келтірілген. وقد جاء بيان سبب الحديث عند كتاب عنده في كتاب الحج. Және осы хадистің айтылу себебі сол Муслимнің хадж кітабында, яғни қажылық кітабында келтірілген дейді. Айтады: ана Абу Хурайрата радиаллаху тааля анху қал, Абу Хурайрадан жеткізіледі: хатабана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям фақал, бірде Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям хутба айтты да былай деді дейді:
أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Эй адамдар, расында Аллах Тағала сендерге қажылықты парыз етті, сондықтан сендер қажылық жасаңдар деді. فقال رجل أكل عام يا رسول الله. Сонда адамдардың ішінде бір кісі тұрып, уа Аллахтың елшісі, әр жыл сайын ба деді. Яғни Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Тағала сендерге қажылықты парыз етті, сондықтан қажылық жасаңдар деп жалпы түрде айтты. Бір жылда ма, әлде бір ғұмырда бір рет па екендігін айтпастан жалпы түрде айтты. Сонда сахаби радиаллаху тааля анху тұрды да, уа Аллахтың елшісі, әр жыл сайын бізге қажылық жасау парыз етілді ме деп сұрады. Сол кезде айтады, фасаката, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям үндемей қалды, оның сұрағына жауап бермеді. حتى قالها ثلاثا. سوسن әлгі сахаби қоймай үш рет сұрады. Жаңағы сұрағын қайталап үш рет айтты. Әр жыл сайын ба, я Аллахтың елшісі, әр жыл сайын ба, я Аллахтың елшісі, әр жыл сайын ба, я Аллахтың елшісі деп үш рет сұрады дейді. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت. Егер мен иә әр жыл сайын деп айтсам, онда сендерге әр жыл сайын қажылық қылу парыз болып қалатын еді дейді. وَلَمَا اسْتَطَعْتُمْ. Ал сендердің болса, оған сөзсіз шамаларың жетпей қалар еді дейді. بَارَكَ فِيكُمْ. Сосын айтады, ثُمَّ قَالَ ذَرُونِي مَا تَرَكْتُكُمْ. Сендерге айт, тастаған нәрсемді қалай тастадым, солай қабылдаңдар. Яғни оған ешбір нәрсе қоспастан немесе азайтпастан дейді. فَإِنَّمَا هَلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ بِكَثْرَةِ سُؤَالِهِمْ وَاخْتِلَافِهِمْ عَلَى әнбияихим. Расында сендерді, өйткені сендерден алдыңдағы қауымдарды құртып жіберген, оларды жоқ қылып жіберген, оларды құрдымға кетірген нәрсе олардың орынсыз көп сұрақ қоюлары және пайғамбарларының бұйрықтарына алып келген шариғатына қарсы келе берулері деген екен. Баракаллаху фикум. Сосын айтады, فَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ. Сосын осы хадистің жаңағыдай, осы 40 хадисте келген 9-шы хадистің ләбізі келеді. Егер мен сендерге бір нәрсені бұйыратын болсам, шамаларың келгенше орындаңдар дейді. وَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَدَعُوهُ. Егер бір нәрседен қайтаратын болсам, бір нәрсені істеуге тыйым салатын болсам, бір нәрседен сақтандыратын болсам, оны тастай салыңдар, оны орындамай қоя салыңдар дейді. Баракаллаху фикум. Бұл жайында Құранда да аят келеді. Алла субхана тағала, қателеспесем, Хашр сүресінің 7-ші аятында айтады, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Расында Аллах елшісі алып келген нәрсені сендер толығымен алыңдар, ал ол қайтарған нәрседен сендер тастаңдар дейді. Ол қайтарған нәрсені тастаңдар, ол сақтандырған, сендерге жоламаңдар деп тыйым салып кеткен нәрсені істемеңдер, тастаңдар дейді. Аллахтан қорқыңдар, расында Аллах Тағала өте қатты азап әрі жаза иесі дейді. Баракаллаху фикум. Ал біз шариғатта осы хадистен алатын пайдамыз, яғни біз шариғатта бұйырылған нәрсені шамамыз жеткенше орындауымыз қажет. Ал тыйылған нәрсені толығымен тастауымыз керек екен. Баракаллаху фикум. Мысалы Аллах Тағала не деді? Валиллахи аляннаси хиджул байти ман истатаа илейхи сабила деді. Хажды парыз еткен кезде, қателеспесем, Хаж сүресінде келетін аят, қажылықты парыз еткен кезде Аллах Тағала не деді? Расында шамасы жеткен адам үшін, адамның мойнына Аллах үшін қажылық жасау парыз етіледі деді. Баракаллаху фикум. Шамасы жеткен деп Аллах Тағала парызды, уәжіп амалдарды шамасы жетумен, адамның құдіреті толық жетумен Аллах Тағала шарт еткен. Баракаллаху фикум. Ал қайтарылған нәрсені біз толық тастауымыз керек екен. Баракаллаху фикум. Басқа бір аятта Аллах Тағала не деді? Ля юкаллифуллаху нафсан илля усаха. Аллах Тағала адамға шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді деді. Баракаллаху фикум. Басқа бір аятта Аллах Тағала не деді? Ля юкаллифуллаху нафсан илля ма ата. Адамның шамасы жететін ғана істей алатын нәрсені ғана Аллах Тағала
адамға жүктейді, адамға парыз етіп, уәжіп етеді дейді. Баракалафикум. Сондықтан адам баласы құлшылықтарды орындау кезде шама шарқы жеткенше орындайды, ал күнәларды, харам істерді тастау кезде толығымен тастайды екен. Баракалафикум. Өйткені адамның күнә жасауға немесе харам істерді орындауға ешбір үзірі жоқ екен. Баракалафикум. Шейх хафизаллах сөзін жалғастырып айтады. Екіншіден, қаулуху ма нахайтукум анху фаштанибу ва ма амартукум бихи фату минху мастатуатум. Яғни Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалям, мен сендерді бір нәрседен қайтарсам оны толығымен тастаңдар, ал егер бір нәрсеге бұйырсам оны шама шарықтарың жеткенше орындаңдар деген сөзі. Айтады, фихи тақиидун فيه تقييد وامتثال الأمر بالاستطاعة دون النهي. Бұл жерде бұйырылған нәрсені шама шарқы жеткенше істеуге қатысты шектеу бар дейді, ал тыйым салынған нәрсені толығымен тастау айтылған дейді. Баракалла фикум. Уәзәлика, өйткені дейді, әннән нәхия мин бәби турук, өйткені тыйылған нәрсе ол тасталатын нәрселердің бабынан дейді. Уахия мустатаа, сөзсіз ол адамның шама шарқындағы нәрсе дейді. Фәл инсану мустатиун алла яфал, өйткені адам істемей қоя салуы оңай дейді, адамның шама шарқында дейді. Уа аммал амру факад куйида бил иститаа, ал бұйырылған іс болса ол адамның шамасына, адамның күшіне қатысты шектелген дейді. Баракаллаху фикум. Жоғарыда айтқандай, валиллахи аля ан-наси хиджул байти ман истатаа илайхи сабила дейді Аллах тағала. Яғни шамасы жеткен адам үшін, адамның мойнына Аллах тағала үшін қажылық жасау жүктеледі деген. Баракаллаху фикум. Яғни шама шарқы жеткен адамның мойнына деп Аллах тағала парыз амалды, исламның бес тірегінің бірі болған үлкен ғибадатты Аллах тағала шама шарқы жететін адамға ғана жүктеп отыр. Баракаллаху фикум. لأنه تكليف بفعل. Неге бұл адамның шама шарқына қатысты шектеліп отыр? Өйткені ол нәрсе бір істі бұйырумен адамды бір адамды бір іске бұйыру, яғни адамды бір іске жүктеу. Баракаллаху фикум. فقد يستطاع ذلك الفعل وقد لا يستطاع. Сөзсіз, яғни бұйырылған бұйрық болғандықтан ол орындалуы мүмкін және орындалуы мүмкін емес болуы да ықтимал. Баракаллаху фикум. Фәл-мәмуру яти бил-мәмури бихи аля хасаб иститаатихи. Сондықтан бұйырылған адам, бір нәрсені істеуге бұйырылған адам, бұйырылған нәрсені шама шарқы жеткенше орындайды дейді. Фәмәсәлән, ләммә нухия ан шурбил хамри вәл-мәнхийу мустатиун адаму шурбиха. Мысалы дейді, арақ ішуден тыйылған кезде адам арақ ішпеуге не қылады дейді, толық шамасы келеді дейді. Фас-салату ма'мурун биха, ал намаз адамға бұйырылған. Ва хуа юсаллиха аля хасаб иститаатихи мин қиямин ва илля фа ан джулусин ва илля фа ан ва илля фа хуа муттаджа. Ал намаз болса адамның, яғни тұруға шамасы келмейтін адамның мойнына отырып оқу жүктелген. Тұруға шамасы келетін адам намазды тұрып оқу керек. Ал тұрып оқуға шамасы келмейтін адам отырып оқиды. Ал тіпті отырып оқуға шамасы келмейтін науқас адам ол жатып оқыса болады. Баракаллаху фикум. Яғни біздің шариғатымыз бүкіл нәрсені қамтыған. Бүкіл жеңілдікті қамтып, Аллах тағала барлық нәрсені өте өз орнында, әрбір нәрсені өз кезегінде шариғат еткен. Баракаллаху фикум. Құранда келгенде Аллах тағала не деді? Ма фарратна фил китаби мин шей. Біз бұл кітапта ешбір нәрсені қалдырмадық дейді. Елемей қалдырған жоқпыз дейді. Яғни барлық нәрсенің өзінің орны бар. Баракаллаху фикум. Тұрып намаз оқи алмайтын адам намаз оқымаудан ешбір үзір жоқ. Намаз оқымауға ешбір үзір жоқ. Оған Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі дәлел болады. Пайғамбарымыз не деді? Солли қаиман. Тұрып намаз оқы деді. Фа иллам тастати фа джалисан ау фа қаидан. Егер шамаң келмесе отырып оқы деді.
فإن لم تستطع فعلى جنب. أي يجر وغندا شمان كلمسي وندا جنب استب جان طيب جاتب نماز أخدت بارك الله فيكم. يعني جاتب نماز أخد أدم وطر أخوغا شمس كلمسي نمسي تر أخوغا شمس كلمسي أدم شمس كلمسي ورندا بارك الله فيكم. تبت جان أغداي جاتب نمازدن قيمل دارن ستيوغي شمس كلمسي أدم يرن من كوزن إشارات من كوزن жаңағыдай ары көзін төмен түсіріп жоғары көтеріп деген сияқты көзінің қимылдары мен іс әрекеттерімен намаз оқиды. Яғни бұл шариғат бүкіл нәрсені қамтыған. Аллах тағала айтқандай уану ясирука лилюсра, біз сені жеңіл бір іске, істің ең жеңілін саған оңайластырамыз деген. Осы аят тәпсірінде имам бағауи рахимаһуллах келтірген тәпсірде не қылады, ғұламалардан тәпсір ғұламаларынан сөз жетеді. Яғни аллах тағала пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам ең жеңіл шариғатты оңайластырып қойған. Баракаллаху фикум. Ол шариғатта кемшілік те жоқ және шектен шығу да жоқ. Ва казалика жаалнакум уммата васата дейді. Яғни аллах тағала не дейді, міне осылайша біз сендерді ортаң үмбет қылдық дейді. Шектен шығу да жоқ, қатты немқұрайлық танытып салғырттық қылу да жоқ. Баракаллаху фикум. Сосын айтады ومما يوضحه في الحسيات ما لو قيل للإنسان من يعني بلايش تسندرجند بلايش يتقند ليد بر أدم غير عيد الصديد لا تدخل من هذا الباب من أو يسكت كمية بعيد الصديد فإنه مستطيع أن لا يدخل لأنه ترك يعني بر أدم غم ما يسكت كمية بعيد الصديد ولا يسكت كمية وني عبد ممكن ديد яғни кірмеуге шамасы жетеді дейді. Ол есіктен емес, басқа есіктен кіре салады. Өйткені бұл тастау бабынан, бір нәрсені істемей қою бабынан айтылған нәрсе дейді. Уалау қила ләху ихмил хадихи сахра, немесе сол адамға мынау тасты көтер деп айтса дейді, айтылса дейді. Факад йастатиу хамлаха ва кад ла йастатиу лианнаху фиалун, ол тасты ол адам көтеруі мүмкін, немесе көтере алмауы да мүмкін. Өйткені бұл бұйрық дейді, бұл істеуі міндет етілген нәрсе дейді. Баракаллаху фикум. Сосын айтады үшіншіден дейді таркул манхият бақин аля умумихи, яғни істерді, тыйылған істерді тастау ол жалпы түрде қалады дейді. уәлә юстәсна минху илля мә тәдұу илейхи илля мә тәдұу дарурату илейхи, әр ол нәрседен тек қатты мәжбүрлік, қатты қажеттілік, зәрулік жағдайда мұқтаж болған істер ғана шектетіледі дейді. баракаллаху фикум. кәәкліл мәйтати лихифзи нәфси, мысалы аллах тағала бізге құранда өлексенің етін жеуді харам етті. баракаллаху фикум. уәхуррима әлейкумул мәйта уәддам уәләхмул хинзир, яғни сендерге өлексенің еті, қан, яғни сондай сойылған кезде толық ағып шығатын қан және не деді, шошқаның еті, доңыздың еті сендерге арам етілді деді аллах тағала. баракаллаху фикум. Яғни бізге өлексені немесе шошқаның етін жеу арам. баракаллаху фикум. Бірақ та сондай бір жерде кетіп бара жатсыз, сіздің қасыңызда ешбір азық түлік қалмады, тек бір жаңағыдай өлексенің еті немесе тағы да басқа шошқаның немесе доңыздың еті ғана бар. Сіз өміріңізді қиып жіберуден қарағанда, сіз өміріңізді сақтап қалу үшін сол өлексенің етінен немесе басқа да арам етілген нәрседен өміріңізді сақтап қалатындай деңгейде жесеңіз рұқсат етіледі. Бұл зәрулік жағдай, қатты мұқтаждық жағдай. баракаллаху фикум. Ол нәрсені аллах тағала құранда да айтады, илля маттурирту илей, тек қатты мәжбүр болған кездеріңде ғана дейді. баракаллаху фикум. Сосын уадафул ғусса бишурби қалилин минал хамр, мысалы адам тамақ жеп жатты, қасында ешбір су жоқ, қақалып қалды, тамағына бір нәрсе тұрып қалды. баракаллаху фикум. Су да жоқ, ары қарай итеріп жіберетін еш нәрсе жоқ, тек бір жаңағыдай рөмке немесе бір жаңағыдай бір жаңағыдай стаканда бір арақ тұр.
Яғни адам өзінің өмірін сақтап қалу үшін сол жаңағыдай нені итеріп жіберу үшін, тамаққа тұрып қалған затты итеріп жіберу үшін сол арақтан өзі қажет болған мөлшерде ішсе рұқсат етіледі. Баракаллаху фикум. Сондай жағдайларда ғана, яғни қатты зәрулік өмір мен өлімнің арасында тұрған жағдайда ғана арамысты істесе болады екен. Ал оға дейін арамызды толық тастау керек. Баракаллаху фикум. Айтады, төртіншіден, «Ан-нахью аллази яджибу ичтинабуху ма кана лит-тахрим ва ма кана лил-карахати яджузу фи'луху ва таркуху аула мин фи'лихи». Адам баласы істеуі, тастауы міндетті болған нәрсе ол арам етілген нәрселер. Ал макруһ болған нәрселерді істемеген абзал. Бірақ істесе де оған күнә жоқ. Баракаллаху фикум. Мұғира ибн Шу'бадан жеткен хадисте айтады, «Сәмиғту Нәбиә саллаллаху алейхи ва сәлләмә яқул». Мен Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва сәлләм былай деп айтқанын естідім дейді. «Инна Аллаха кариха лакум саласан». Аллах тағала сендерге үш нәрсені макруһ қылды, яғни ұнамсыз қылды. «Қила ва қал». Анау айтты, мынау айтты деген көп сөзді. «Ва идаатал мал». Малды ысырап етуді. «Ва касрата суал». Және орынсыз көп сұрақ қоюды дейді. Баракаллаху фикум. Бұл Бухари мен Муслимде келген хадис. Яғни, кейде макруһ сөзі харам сөзі бабында істетіледі. Баракаллаху фикум. Құранда келгендей, осы нәрсенің барлығы «Кәне сәйіуху айнда Роббика макруха» дейді. Осының барлығы сенің Раббыңның алдында макруһ, яғни арам етілді дейді. Аллах тағала көп деген жаңағыдай күнәларды айтады да, осының барлығы сенің Раббыңның алдында макруһ етілді, яғни харам етілді деп келеді. Баракаллаху фикум. Сондықтан кейбір сәләфтардан макруһ деген сөз харам деген сөз бабында істетіледі. Баракаллаху фикум. Әл мұхим, макруһ дегеніміз не? Шейх ибн Баз рахимахулла өзінің ресми сайтында айтады, «Әл макруһу әнде әхлил әлми». Макруһ деген нәрсе ғұламалардың арасында ол «әллади ямбағи таркуһу». Оны тастау міндет дейді шамасы жеткенше. «Уәләкин лә яәсәму фәилуһу». Бірақ оны істеп қойған адам күнәға батпайды дейді. «Ва таркуһу әулә мин фиәлихи». Оны тастаған, оны істегеннен қарағанда жоғары тұрады дейді. Баракаллаху фикум. Сосын айтады, бесіншіден дейді, «Әл-мәмуру бихи яти бихи әл-мукәлләфу әлі қадри тақатихи, ла юкәлліфу ллаху нәфсен илля усаха». Бұйырылған нәрсені адам баласы, балиғатқа толған адам баласы шамас келгенше орындайды дейді. Өйткені Аллах тағала адамға шамас келмейтін нәрсені жүктемейді. «Файза кана ла ястатиу ль-итияна биль-фи'ли аляль-хай'ати ль-камила ата бихи аля ма дунаха». Егер шамасы келген, егер бұйырылған нәрсені толық орындай алмаса, онда шамасы жеткенше істейді дейді. Баракаллаху фикум. «Файза лям ястатиу ан юсалли қаиман салля джалисан». Мәселен, жоғарыда айтқандай, тұрып намаз оқи алмаса, отырып намаз оқиды. «Файза лям ястатиу ль-итияна биль-ваджиби камилан ата бима яқдиру алейхи минху». Бір уәжіпті толық орындай алмаса, шамасы жеткенше орындау керек дейді. «Файза лям якун индаху мин аль-маи ма якфи лил-вуду'и таваттаа бима индаху ва таямама лил-бақи» дейді. Егер су алып жатқан кезде оның суы денесін толық жуып шығуға, яғни дәрет алуға, дәрет алатын дене мүшелерді жуып шығуға толық жетпейтін болса, онда ол шамасы суы жеткен жерлерді ғана, суы жеткенше ғана жуады да, сосын қалғанын неғылады, таямум қағады. Баракаллаху фикум. «Уайда лам ястати ихража са'ин ли закати ль-фитри ва қадира аля ихража ба'дихи ахражаху». Сол сияқты дейді, бір адам бір са', яғни бір са' зекет, пітір садақасын беруге шамасы келмейтін болса, онда шамасы келетін нәрсені береді дейді. Яғни жарты соқ беру мүмкін, немесе соқтың үштен бір бөлігін беру мүмкін. Баракаллаху фикум.
яғни шамасы жеткенін береді. Егер бір суаққа шамасы жетпейтін болса, онда шамасы жеткенін пітір садақа ретінде шығарады. Баракаллаху фикум. Яғни арабтарда жалпы айтылады: мә лә юдроку күллуху лә юдроку жүллуху, дейді. Яғни толық істелінбейтін нәрсе, істеліне алмайтын нәрсе толығымен тасталмайды, дейді. Яғни толығымен істелінбейтін нәрсенің көпшілігі істелінуі керек. Баракалла фикум. Яғни бір суа зекет бере алмаса, пітір садақасын яғни бере алмаса, онда шамасы жеткенін береді. Жарты суа, соттың үштен бір бөлігі деген сияқты. Баракалла фикум. Сосын айтады алтыншыдан: قوله فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. пайғамбарымыздың саллаллаһу алейһи уәссәлам арасында сендердің алдындағы қауымдарды құрдымға кетірген, оларды жойып жіберген нәрсе олардың көп сұрақ қоюлары және пайғамбарларына, елшілеріне қарсы келулері, деді. المنهي عنه في الحديث ما كان من المسائل في زمنه يترتب عليه تحريم شيء على الناس بسبب مسألته وما يترتب عليه إيجاب شيء فيه مشقة كبيرة وقد لا يستطاع. بارك الله فيكم. يعني айтады, хадисте қайтарылған көп сұрақ қою, бұл яғни сол көп сұрақ қою кезінде бір нәрсені арам етіп алу келіп шығуы мүмкін ол көп сұрақтың артынан, немесе осы хадисте айтылғандай бір нәрсені адамдарға жүктеп қою мүмкін. Яғни әлгі сахаби радиаллаху тағала анху пайғамбар саламнан әр жылы қажылық ету парыз ба деп сұрады. Яғни осылай көп сұрақ қою, яғни соның нәтижесінде адамдарға бір нәрселер уәжіп болып қалуы мүмкін. Яғни пайғамбар саллам айтқандай: ләу қульту нам ләу уәжәбәт, егер иә дегенімде уәжіп болып қалатын еді, уәләмастатұм, ал сендер оған шамаларың жетпейтін еді, деді. Баракаллаху фикум. Яғни қайтарылған сұрақ, көп сұрақ қою, ол сол уақытта адамдарға не қылуы мүмкін, бір нәрсені арам етіп қоюы мүмкін сол сұрақтың нәтижесінде, немесе бір нәрсені парыз, уәжіп етіп қоюы мүмкін, адамдардың шамасы келмейтін нәрсені жүктеп қоюы мүмкін сол сұрақ себепті. Баракалла фикум. كالحج كل عام, яғни сұрақта келгенде әр жылы қажылық жасау сияқты. والمنهي عنه بعد زمنه ما كان فيه تكلف وتنطع واشتغال به عما هو أهم منه. және сол уақыттан кейінгі қайтарылған көп сұрақ қою, яғни адамдар шектен шығу, яғни пайдасыз заттарды сұрау сияқты мәселелер. Баракалла фикум. пайғамбар мұсылімде жеткен хадисте не деді? هلك المتنطعون, деген Абдуллах ибн Масудтан жеткен хадисте пайғамбар саллам айтады: هلك المتنطعون, яғни шектен шығушылар, көп сұрақ қоюшылар, орынсыз сұрақтарды сұрай беретіндер құрдымға кетті, дейді. Баракаллаху фикум. Сол үшін біздің шариғатымыз қажетсіз болған, пайдасыз болған орынсыз сұрақтарды қоюдан қайтарады. Баракаллаху фикум. жетіншіден айтады: قال ابن رجب, имам ибн Раджаб рахимахулла айтады, дейді. في جامع العلوم والحكم, يعني قرأ حديث شرح دايتات. وقد انقسم الناس في هذا الباب أقساما. رسنده أدم دار وص مسألة دي, يعني سرخ دار قوي مسألة دي برنشة طبقة بولند ديت. فمن أتباع أهل الحديث من سد باب المسائل حتى قل فقهه وعلمه بحدود ما أنزل الله على رسوله. أهل الحديث, يعني محدثي لرنج شنده, яғни сұрақ қоюды мүлде тыйып тастағандар бар, дейді. Баракаллаху фикум. Сөзсіз олар осы арқылы олардың фиқтарының төмен екендігі және Аллах тағала елшісіне түсірілген шариғаттан білімдері таяз екендігі, яғни аз екендіктері көрініп қалды, дейді. Яғни сұрақ қоюды мүлде тыйып тастады, дейді кейбіреулер. وصار حامل فقه غير فقيه. Сол осылайша адам хадисті жеткізе тұра хадистің мағынасын түсінбейтін адамдардан адамдардың қатарына кірді, дейді олар. Яғни сұрақ қоюды мүлде тиіп тастағандарды айтып жатыр. ومن فقهاء أهل الرأي من توسع في توليد المسائل قبل وقوعها. ал أهل رأيдан, яғни أهل رأي дейді ханафилерді, яғни ақылға берілетіндер, ақылға салатындардан болған фуқахалар, дейді, фақих ғалымдар, дейді, бұл мәселеде шектен шықты, дейді. Өте көп
орынсыз болған мәселелерді айтып кетті дейді. Яғни әлі осы уақытта жоқ болған, әлі орын алмаған, туындамаған мәселелерді айтумен олай былай болса қалай болады, былай болып қалса қалай болады деген сияқты көп деген, яғни бүге-шүгесіне мәселелердің кіріп кетуге дейін барды дейді баракаллаху фикум. Ол нәрсе де дұрыс емес. Ма яқау фил адати минха ва ма ла яқау, болатыны бар болмайтыны бар бүкіл мәселені айтып кетті дейді. واشتغلوا بتكلف الجواب عن ذلك وكثرة الخصومات فيه والجدال عليه. Оны мен қоймастан сол нәрсемен шұғылданып кетті дейді. Азан дегенше, яғни болмаған әрі туындамаған орын алмаған мәселелерді айтумен шұғылданып кетті дейді. Яғни былай болса қалай болады деген сияқты, яғни Марсқа барса, айға барса адам қалай намаз оқиды деген сияқты орын алмаған туындамаған мәселелерді талдаумен зерттеумен шұғылданып кетті дейді. Сондай ақ онымен қоса олар сол нәрсенің үстінде талас тартыс жүргізді дейді. Яғни сондай көптеген қарама қайшылықтарға, сондай талас тартыстарға барды дейді баракаллаху фикум. Хатта ятаваллада мин залика ифтирақул қулуб ва йастақирру фиха бисабабихи алхауау вашшахнау валадават валбағда. Онымен қатар, яғни сонымен қатар дейді, бұнымен шектелген жоқ дейді. Яғни өзара талас тартыс қоюмен ғана шектелген жоқ дейді. Бәлки ол нәрсе жүректердің бөлінуіне, сол себепті адам нәпсісіне берілуге, біреуге қастандық, дұшпандық қылуға, оны сол мәселеде келіспей қалғандығы үшін жек көруге, тағы да басқа да себептерді орындауға істеуге дейін барды дейді баракаллаху фикум. Уайақтарину залика кәсирун биниятил муғалабати ва талабил улуи вал мубахат ва сурфи вужухин нас. Және ол нәрсе осы мәселелерді талас тартыс неге алып келіп соқты дейді? Біреуден басым түсу, мақтану және адамдардың жүзін өзіне қарату, адамдардың бетін өзіне қарату болып кетті дейді мақсаттар олардың көбісінің. وهذا مما ذمه العلماء الربانيون. Сөзсіз бұл раббани ғалымдардың, яғни сондай білімді болған үлкен ғалымдардың қайтарған сөккен нәрселері дейді. ودلت السنه على قبحه وتحريمه. Яғни сүннетте келген хадистер бұл нәрсенің арам екендігіне, әрі ұсқынсыз зат екендігіне نسخة دي تبارك الله فيكم. وأما فقهاء أهل الحديث العاملون به فإن معظم همهم البحث عن معاني كتاب الله عز وجل وما يفسره من السنن الصحيحة وكلام الصحابة والتابعين لهم بإحسان. أل أهل الحديث تن فقهاء بولسا، يعني حديث كي عملية تن فقهاء فقهتر ولاردن باست وايم دار басты мәселелері дейді, Аллах тағаланың кітабының мағынасы жайында ойлану және сахих болған хадистердің мағынасы, олардың терең мәні жайында ой жүргізу, соларды зерттеу болды дейді олардың басты уайымы баракаллаху фикум. Яғни Құранды зерттейтін, Құранды тәпсірлейтін хадисті зерттеді олар, хадисті түсіндіруге тырысты, Аллахтың кітабын түсіндіруге тырысты, осы нәрсемен шұғылданды дейді. Яғни пайдасыз, орынсыз болған, әлі туындамаған сұрақтарды талдаумен немесе оларды зерттеумен айналысқан жоқ дейді шынайы мухаддис ғұламалар баракаллаху фикум. Сондай ақ олар не қылды дейді, сахабалардан келген, табииндерден келген асарларды зерттеумен айналысады баракаллаху фикум. Және пайғамбар айтады, ва ан суннати расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям ва маарифати сахихиха ва сақимиха. Және пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінің ішінде дұрысы қайсысы, дұрыс емесі қайсысы, яғни әлсізі қайсысы, жақсысы қайсысы екенін зерттеумен анықтаумен айналысты, шұғылданды дейді. ثم التفقه فيها وتفهمها والوقوف على معانيها. Сосын ол нәрсені түсіну, ол нәрсені дұрыс деңгейде білу және оны жеткізу деген сияқты нәрселермен шұғылданды дейді. ثم معرفه كلام الصحابه والتابعين لهم باحسان في انواع العلوم من التفسير والحديث ومسائل الحلال والحرام. Және табиндердің, сахабалардың халал мен харам және де басқа да тәпсір
сол сияқты ғылымдар бабында келген сөздерін зерттеумен шұғылданды дейді. Баракалла фикум. Усулу сунна ва зухди ва рақаиқи ва ғайри залик. Усулу сунна яғни ақида бабында, зухд бабында, рақаиқ яғни жүректі жібіту бабында келген мәселелерді зерттеді дейді. Баракалла фикум. Ва хаза хуа тариқату имами ахмад ва ман вафақаху мин уламаи хадис раббаниин. Міне осы жол, яғни құранды зерттеу, хадисті зерттеу, сахабалардың, табиндердің сөздерін зерттеп қарау, арасын ажырату деген сияқты мәселе осы жол дейді. Міне имам ахмадтың жолы және оған сәйкес келген, онымен келіскен басқа да мухаддис ғұламалардың, үлкен ғалымдардың жолы осы дейді. وفي معرفة هذا شغل شاغل عن التشاغل بما أحدث من الرأي مما لا ينتفع به ولا يقع. Осы нәрсемен шұғылдану, яғни Құранның сүннетінің мағынасын түсінумен шұғылдану, яғни пайдасыз болған жаңадан туындаған мәселелерді зерттеуге кету, зерттеумен шұғылданудан қарағанда жоғары әрі бірінші кезекте тұрады дейді. Баракалла фикум. وإنما يورث التجادل فيه الخصومات والجدال وكثرة القيل والقال. Расында ол нәрсе, яғни болмаған әрі туындамаған нәрсені зерттеу, ол нәрсені талқылау, талдау не қылады дейді? Адамдардың арасында көптеген талас тартыстарды тудырады дейді. Баракалла фикум. Әрі анау айтты, мынау айтты деген сияқты көптеген бос сөздерді алып келеді дейді. Баракалла фикум. Ва кана ал-имаму Ахмаду касиран иза суила ан шайин мин ал-масаил муалладат аллати ла тақу якул дауна мин хазихи ал-масаил ал-мухдаса. Сол үшін имам Ахмад рахимахулла егер әлі туындамаған, орын алмаған мәселелер жайында сұралса, имам Ахмад рахимахулла не дейтін болған? Осы жаңадан шыққан, яғни болмайтын бір мәселелерді қоя тұрыңдаршы, ол нәрсені сұрамаңдаршы деп айтатын болған. Басқа бір ғалымдар айтатын болған, яғни уақыты келген кезде сұрарсыңдар, қазір сұрамай ақ қойыңдар деген сияқты сөздерді айтып, бұндай нәрселерге мән бермейтін болған. Баракалла фикум. إلى أن قال سوزن جالغس رأيت هذا ومن ابن رجب ومن سلك طريقة طلب العلم على ما ذكرناه تمكن من فهم جواب الحوادث الواقعة غالبا. سوزسز دейді, кімде кім Құран сүннетті зерттесе, сахабалардың халал харам бабында, ақида бабында, табиндердің тәпсір және тағы да басқа ғылым бабында келген сөздерін зерттеп, олардың мән мағынасына мән беретін болса, сонымен шұғылданатын болса, сөзсіз жаңадан туындаған мәселеге ол көбінесе жауап бере алады дейді. Өйткені оның негізі бар, асылы бар. Баракалла фикум. لأن أصولها توجد في تلك الأصول المشار إليها. Өйткені оның, яғни іштихат қылатын мәселелердің барлығы Құран мен сүннеттен бастау алады. Баракалла фикум. Кім Құран сүннетті түсінсе, яғни ижтихат қылатын мәселелерді, яғни жаңадан туындаған оған бір ижтихат қылатын, ижтихат қылу деген яғни Құран мен сүннеттен сол нәрсеге, сол үкімге лайықты бір шешімді шығарып беру, былайша айтқанда сол нәрсеге оның құдіреті жетеді. Өйткені ол Құран мен сүннетті дұрыс түсінген адам, оның негізі мықты, бекем болған адам. Баракалла фикум. سوسن هذا ولا بد أن يكون سلوك هذا الطريق خلف أئمة أهله المجمع على هدايتهم ودرايتهم كالشافعي وأحمد وإسحاق وأبي عبيد ومن سلك مسلكهم. سوسن وس نرسي يعني إشي هاد قلودا адам өзі шекте, өзі шектенбеу керек, яғни өздігінен бір іштихат қылып жүрмеуі керек дейді. Бәлки сол іштихат қылу тәсілінде, барысында үлкен ғұламалардың жолына сүйену керек дейді. Имам Ахмад сияқты, имам Шафии, Исхақ ибн Рахуя сияқты, немесе Абу Убайд сияқты ғұламалардың, имамдардың жолына сүйену керек дейді. Ва ман салака маслакахум, яғни солардың жолымен жүргендердің жолына сүйену керек дейді. Файна ман иддаа сулука хаза ат-тариқи аля гайри тариқатихим вақаа фи мафауис ва махалик. Расында кімде кім ишиат қылу мәселелерінде бұлардың жолынан басқа бір жолды ұстанып ишиат қыламын дейтін болса, сөзсіз үлкен құрдымға кетті дейді. Ва хаза бима ла яджузу ал-ахзу бихи, рұқсат етілмеген нәрсені алып қойған болады дейді. Ва тарку ма яджибу ва тарка ма яджибу ал-амалу бихи, яғни істетілуі керек болған нәрсені тастап қойған болады дейді. Ва малакул амри куллихи أن يقصد بذلك وجه الله والتقرب إليه بمعرفة ما أنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم.
وسلوك طريقه والعمل بذلك وراء الخلق ودعاء الخلق إليه. بارك الله فيكم. айтады осы істің барлығының 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, былайша айтқанда адам осы нәрсенің барлығында, яғни өзі сол айтып жатқан мәселелерінде, зерттеп жатқан зерттеулерінде бүкіл нәрседе Аллаһтың разылығын қалау керек. Баракалла фикум. Аллаһтың жүзін қалау керек. Аллаһқа жақындауды қалау керек. Баракалла фикум. Аллаһ тағала елшісіне түсірген нәрсені түсінуге тырысу керек, оған амал етуге ұмтылу керек. Баракалла фикум. Және де амал адамдарды, жаратылған жаратылыстарды сол нәрсеге шақыру керек дейді. Ва ман кана казалика ваффақаху Аллаһ ва саддадаху ва алһамаху рушдаху ва аллямаху ма лам якун яълам. Кімде кім осы нәрседе тұрақты болса, осы нәрсе осы жолда болатын болса, Аллаһ тағала оған тауфиқ береді, сәттілік береді және оған дұрыстықты Аллаһ тағала нәсіп етіп қояды дейді. Және білмеген нәрсесін Аллаһ тағала оған үйретіп қояды дейді. Ва кана миналь уляма ил-мамдухин фил китаб фи қаулихи тааля иннама яхша Аллаһа мин ибадихи аль-уляма. Және осы жолды ұстанған адам сөзсіз Аллаһ тағала өзінің кітабында мақтаған ғалымдардың қатарынан болады дейді. Аллаһ тағала айтты, расында Аллаһтың алдында шынайы қорқатындар, Аллаһтан шынайы қорқатындар олар ғалымдар деді Аллаһ тағала. Ва мин ар-расихина фил ильм, және расихиндардан болады, яғни білімде табандары нық болған, бекем болған ғалымдардан болады. Илә ан қал, сөзін жалғастырып айтады. Ва фил джумлати фаман имтаththала ма амара бихи ан-наби саллаллаһу алейһи ва саллям фи хаза ал-хадис ва интаха амма наха анху ва кана муштагилан бидзалика ан гайрихи хасана лаху ан-наджату фи ад-дунья ва ал-ахирах ва ман халафа дзалика ва иштагала би хаватирихи ва ма йастахзинуху ва каа фи ма хаззара минху ан-наби саллаллаһу алейһи ва саллям мин хали аҳли ал-китаби алладзина халаку би касрати масаилихим ва ихтилафихим аля анбияихим ва адами инқиядихим ва таатихим ли русулихим. Былайша айтқанда, қорытындылай айтқанда дейді, пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва салламның бұйырған нәрсесін орындаған адам дейді осы хадисте келгендей. Және пайғамбар салсам қайтарған нәрседен қайтқан адам дейді сөзсіз пайдасыз нәрседен шұғылданудан алыс болады дейді. Баракаллаһу фикум. Сол себепті оған дүние ақыретте құтылу, бақытқа жету уәде етіледі дейді. Баракаллаһу фикум. Ал кім оған қарсы келетін болса, яғни пайғамбар саллаллаһу алейһи ва салламның бұйырған нәрсесін тастап тыйған нәрсесін орындайтын болса, және де өзінің нәпсісі ерген нәрсені, нәпсісі жақсы көріп қалаған нәрсені істейтін болса, өзі дұрыс деп ойлаған нәрсені орындайтын болса, сөзсіз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам қайтарған нәрсеге, яғни әлу китап, яғни кітап берілгендер, яһудтар мен насаралар, христиандар мен еврейлер істеген нәрсеге түсіп қалады дейді. Сөзсіз олар не істеді? Көп орынсыз сұрақтар қойды және пайғамбарларына үнемі әрдайым қарсы келіп отырды. Баракаллаһу фикум. Сол нәрсеге түсіп қалған болады дейді. Баракаллаһу фикум. Сосын айтады 8-ден: мимма юстафаду минал хадис, хадистен алынатын пайдалар дейді. Уджубу тарки кулли ма харрамаху Аллаһу ва расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ және елшісі харам еткен бүкіл нәрсені тастау дейді. Тастаудың уәжіп екендігі алынады дейді. Екінші нәрсе: уджубул итияни би кулли ма ауджабаху Аллаһу ва расулуһу саллаллаһу алейһи ва саллям. Аллаһ тағала және оның елшісі бұйырған бүкіл нәрсені шама шарқы жеткенше орындау дейді. Баракаллаһу фикум. Үшінші нәрсе: ат-тахзиру миналь уқуи фи ма вақаа фихи ахлул китаб мимма кана сабабан фи халакихим. Ахлул китаб, яғни кітап берілгендер істеген нәрсеге түсіп қалудан сақтану. Сол себепті олар не қылды? Құрдымға кетті. Яғни құрдымға кетіп қалмау үшін олар сияқты не істеу керек? Пайғамбар айтқан нәрсені орындау керек, Аллаһ тағала бұйырған нәрсені істеу керек, Аллаһ тағала әмір еткен нәрсені бәрінен жоғары қою керек. Баракаллаһу фикум. Төртіншіден айтады: аннаху ла яджибу алял инсани акзар мимма йастатиъ. Адам баласына шамасы келетін нәрседен артық нәрсе жүктелмейді. Аяттарда айтқандай Аллаһ тағала не деді? Ла юкаллифуллаху нафсан илля ма атаха. Адамның шамасы жететін нәрсені ғана, істей алатын нәрсені ғана Аллаһ тағала адамға жүктейді дейді. Баракаллаһу фикум. Бесіншіден айтады: анна ман аджаза ан бағд ал-мамури кафаху ан ятия бима қадира алейхи минху. Шамасы жететін нәрсені істесе жеткілікті. Бүкіл толығымен орындай алмаса, яғни тұрып намаз оқи алмаса, отырып намаз оқу деген сияқты, шамасы жететін нәрсені істесе, сол оған жеткілікті болып табылады. Баракаллаһу фикум.
айтады. Алтыншыдан, аль-ихтисару фил масаили аля ма юхтажу илейхи ва тарку ат-танаттуъ ва такалуф фил масаил, және қажет болған мәселелермен ғана шұғылданып сол нәрседе ғана шектелу дейді. Және шектен шығуды, орынсыз сұрақ қоюды, орынсыз мәселелерді айтуды, көп сөзді доғару қажет. Былайша айтқанда, баракаллаху фикум, осы пайдалар бұл хадистен алынады дейді. Аллах субханаху ва тағала жақсырақ білуші. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.